Шахарымызда кезекті мәрте қолөнер шеберлерінің фестиваль жәрменкесі ұйымдастырылды. Аталмыш шараның ерекшелігі көпшіліктің назарына қойылған жұмыстарды мүмкіндігі шектеулі балалар жасаған. Жәрменкеден түскен барлық қаражат шеберлердің қажеттіліктеріне жұмсалатын болады. Фестивальда сау адамның қолынан келмейтін туындыларды көруге болады. Бұл балалардың мүмкіндігі шектеулі екендігіне қарамастан, өнерге деген қабілеті өте жоғары. Осы фестивальге келген дарынды жастардың бірі Әсемнұр Әділхан. 22 жастағы Қарағанды құрылыс техника колледжінің студенті бұл көрмеге алғаш рет өзінің туындысын алып келген. Әсемнұр бала кезінен дизайнер болуды армандайтынын айтады. Өзге дизайн мамандығын таңдау үшін оқам. Биыл оқым. Және де осы көзде оқығаннан мен өте қатты қуанамын. Өйткені осы көзде адамдардың барлық құлшынысын, адам бар ойын жетілдіруге көмектеседі. 200-ден астам қолөнер туындылары бүгінгі күні Нұр Отан ғимаратының сәнін келтірді. Ағымдағы жылы аталмыш фестиваль 12-ші мәрте өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жыл сайын үміткерлер саны да жұмыстардың сапасы да артып келетін көрінеді. Жарқын болашағымыз, келешегіміз жарқын болу үшін біздің қоғамда үлкен шаралар өтуде. Олардың бірі және бірегей осындай кедергісіз келешек атты жобалар. Мүмкіндігі шектеулі балалар өздерінің қолдарынан шыққан керемет-керемет шығармашылық дүниелерді жаңағы көрме ретінде қойып, ізгі жандар келіп оларды сатып алып жатыр. Олардың бәрі олардың қайырымдылық қорына өтуде. Бұл дегеніміз бүгінгі таңдағы қоғамның әр мүшесінің санасының өсіп, өздерінің осындай кедергісіз келешекке, жарқын болашаққа деген өздерінің үлесі деп білемін. Бұл балалар тағдыр сынағына ұшыраса да талаптары зор. Мұндай шаралар мүгедек балаларға шығармашылығын дамытуға үлкен мүмкіндік береді. Фестиваль барысында барлық қатысушыларға алғыс хаттар мен естелік сыйлықтар табысталды. Аяжан Ералы қызы Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.